Жалпы мынау ақыл қайда болады өзі, ақыл? Ақыл қайда болады? Жүректе деді. Тағы да ақыл қайда болады? Санада. Бәрі келді. Біз қанша ақылды десек те, қазақтың деңгейіне жете алмай отырмыз. Жүректе, санада деп жүрміз мысалы. Жүрегі бар, санасы бар, қаншама кедей адамдар бар қазір, рас па? Қазақ не дейді? Ақыл малда дейді. Ақыл малда. Яғни, малың жоқ па? Ақылың жоқ деген сөз. Ақыл қайда болады деп елден сұрапты. Сондағы өз сұрағына былай жауап беріпті. Ақыл малда болады деп. Егер кімде мал көп болса, сол кісіде ақыл көп болады дейді. Менің ойымша бұл сандырақтаған тәмсіл. Орыс халқында мынандай тәмсіл бар. Если ты умный, почему не богатый дейді. Сайып келгенде осы сөзге ұқсас қой. Лев Толстой ақылды адам болғанымен бай адам болған жоқ. Шәкәрім Құдайбердіұлы ақылды адам болғанымен бай адам болған жоқ. Абай Құнанбайұлы бай болмаған, әкесінен қалған дүниесі болмаса. Көп деген ақылды даналар дүние байлыққа бай болмаған. Олар терең ой, сана, ақылы мен рухани бай болған жандар. Қазіргі таңда кімде көлік, үй баспанасы көп болса, сол байлардың ақылдары көп болғаны ма? Мүмкін сол ақылды сымақ байлардың жемқор биліктен таныстары көп сияқты ғой. Ақыл мидағы ойдан пайда болғанымен, таза ақыл жүректен шығады. Көкірек көзі ояу адам жүректегі таза ақылдың әміріне бағынады.